Ақмола облысының Шортанды ауданына қарасты Дамсаулы көктем шыға құлпырудың орнына үйлердің арасына гүл емес, күл қоқыс толып, елді мекеннің көркі де құтыда қашады. Тұрғындардың айтуынша, осы жағдай жылда қайталанады. Бұған не себеп? Мәселенің мән-жайын аймақтағы тілшіміз Дамир Бергүлі анықтап көрді. Қайша Шағатаева өз ауылына жаны ашып аталған мәселені бірнеше мәрте жергілікті биліктегілердің назарына жеткізген дамсалықтардың бірі. Бірақ соның бәрі нәтижесіз дейді ол. Мусор вообще не вывозят. Күл қоқыс деген мүлдем шығарылмайды. Бізде қаржы жетпейді. Енді бірде басқа сылтау табат. Әйтеу жылда көретініміз осы жағдай. Ал коммуналдық қызмет ақысын төлемесең керек сотқа береді. Лас жерден неше түрлі ауру пайда болмай ма? Одан қалды иттер қаптап жүреді. Балаларға зиян. Балалар мына жерге ойнамайды. Балалардың ойнайтын площадкасы деген. Бірақ ойнайтында жер жоқ, көріп тұрсыздар енді, көретінде. Мен жерде балалар ойнап ақтығыл өзі, үлкен кісілердің өзі жүр алмайды, мен жерде. Аяқ басып жүретін жер жоқ. Дамса ауылында 3000-ға жуық халық тұрады. Округ әкімінен сұрап білгеніміздей, ауылда аула тазалығымен айналысатын небәрі 3 коммуналдық жұмысшы бар екен. Сондықтан олар үлгірмейтін көрінеді. Центральный отопление жоқ қой осында бізде. Сондықтан кісілер үйде пеш жағат, сосын ана күлді шығарғанда мына жерде салады. Бір машина сынып қалды бізде, Шортанды суының машинасы, мусор ауыз. Сондықтан осындай мәселе болып қалды. Аптасына 3 рет шығарады мына мусорды негізі. Дамсалықтардың бұл мәселесі облыс әкіміне де айтылды. Аймақ басшысы алдағы уақытта ұлт жоспарын орындау бағытында ауылдық әкімдіктердің дербес бюджеті туралы шешім қабылданатын. Сол уақытта мұндай сұрақтар оң шешілетінін жеткізді. Дегенмен ақша жоқ немесе адам аз деп қол қусырып отыра беруге болмайды, деді Сергей Кулагин. Дело даже не в том, что сколько мы сегодня. Мәселе тек бюджетте ғана емес, жергілікті әкімдер бастап, шаруа қожалықтары қостап, ел болып жұмылып, елді мекеннің көркеюі үшін біріксе әрекет жасаса, бір-біріне сілтемесе шешілмейтін проблема жоқ. Тап жинақта етіп тазалап жайнатып отырған талай ауылдарымыз бар. Барлығы да сол жердің қожайынына байланысты. Біз мұндай мәселелерді біртіндеп шешіп келе жатырмыз. Осылайша ауыл тұрғындары бұл мәселені алдағы күннің еншісіне тапсырып, дамсаның да ажары ашылатын күн туарына сенеді. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан 24 кезет.